енді. Көңіліміз босап қалды. Өте әсерлі ән болып шыққан екен. Көрерменнен кешірім сұраймыз енді. Кеше ғана арамызда жарқын болмысымен кәдімгі жадырап жүрген жандар, кербез көңілмен дәл осы жерде отырып сұхбат берген тұлғалар, осы жерде өзіміз араласпаған адам қалмаған екен. Енді үлкен кісілерді айтпағанда, тарихта қалған жандарды айтпағанда. Бұл бастама үлкен қазақ өнеріне жасаған бір құлпытас сияқты болған сияқты. Сіздерге алғыс білдіреміз, Майра апай, бастамаларыңыз үшін. Әрине жақсы көңілкеде жүруге тиістіміз, әрбір күн жақсы көңілкемен басталу керек, бірақ құрметті көрермен, бұндай маңызды дүниені атап өтпесек тағайып. Сондықтан жаңа ән, жақсы ән болып дүниеге келген екен, өздеріңізге алдымен қазақ елінің өнерді құрметтейтін жандардың атынан алғыс айтуға рұқсат етіңіздер. Әрине өте ауыр, көрген сайын көзімізге жас келеді. Қазақта мынандай мақал бар ғой, өлі риза болмай, тірі байымайды дейді. Мен өзім әнші ретінде осы ішінде жаңағы Ескендір ағамыз Қасанғалиев, Шөмішбай ағаның сөзіне жазылған әндер Сәрейіп, Кеңес ағамыздың әндерін, солармен халыққа танымал болып, солардың арқасында біздің қаншама естрада жұлдыздары үлкен сахнаға шығып, жұлдызға айналып, жанымызға қатты батты, әрине, бұл жерде барлық біздің тұлғаларымыз, әннің өзі тұлғалар қайтып барады. Мен үлкен рахмет осы көрермендердің атынан, өзімнің атынан, осы тамаша мынау сөзін жазған Қуат Еженбек, белгілі ақын, өзі Әшірбек Сағаевтың шәкірті, Әшірбек ағамыздың мықты шәкірттерінің бірі қазір орын жоқтатпай жүрген сыншы. Және жас әншіміз Дәстүр Асылхан, мынау сөзі, әні, орындаушысы үшілік таңдайым қой енді. Үшеуі сәйкес келгенде ән әрине жүріп көжетен. Бұл енді менің ойыма келгені, бұл идея көптен ойымда жүрді. Содан кейін бүгін бар, ағаларымыз ертең жоқ, апайларымыз бүгін бар, ертең жоқ. Сол қабырғама батып жүргенде енді бір естелік болсын, қалық кебіруін, естіп кебіруін естімейді қалып атыр ғой, тез кетіп қалып атыр. Сонан осындай бір әдемі осы кісілердің бейнесін жинап жасасақ деп, содан солай дүниеге келді. Және бұған маға біз менмен бірге осы үлкен үлес қосқан, бірге жасаған жоба, бұл Қазақстан телеарнасының жобасы. Ләззат Таңсықбай ханымға да үлкен басым дейіп рахмет айтам. Осы екі жақ қосылған кезде менімше қалық тебіреніп көріп, бір сәт осы кісілерді еске алып, бір сәт өмірдің соншалықты қиын екен және уақыттың өте шығатыны. Ағамыз отыр әпсәттір, қажы ағамыз қандай адам. Ғалым мәрі. Енді Майра апай. Солай. Бұл әнді енді көрерменге айта кетейік, бүгіннен бастап Қазақстан телерадио корпорациясының барлық желілері, яғни қазақ радиоларынан, ұлттық арнамыздан және барлық арналардан көретін боласыздар, көресіздер, тыңдайсыздар. Мүмкін болса тыңдап бір тағзым етіп тұрыңыздар дегіміз келеді. Жасыратыны жоқ, көріп отырған кезде коронавирус көп адамды арамыздан алып кетті. Кейбір адамдардың дүниеден озып кеткені туралы ұмытып та кетіп, біз көріп отырған кезде қайтадан кетіп қалған екен ғой деп еске алып жаттық. Жақсы, ақын бірінші өлең дүниеге келді ғой деме? Бірінші өлеңі келді. Әшірбек ағам дүниеден қайтқан кезде жазған бұл өлеңді. Тұлғалар қайтып барады деген тақырыбының өзін бұрынғы, мысалы тұлғаларды қарасаңыз, Нұрғиса болсын, Тұманбай ағамыз болсын, құстармен сырласқан екен. Олар құстарды қайтарды. Ал қазір біз тұлғалардың өздерін қайтарып жатырмыз. Бір әнмен бір ұлтты тәрбиелеуге болады. Қазір жас ұрпақ кейбір тұлғаларымызды білмеуі мүмкін, бірақ бұл әнді естіп, ән тез жетеді халықтың жүрегіне. Сондықтан осындай бір ойдан ән туындады. Әшірбек ағам қайтқан кезде жазғанбыз. Майра апайым содан кейін осы әнді шығару керек деп қолдау демеу көрсетті. Үлкен рахмет айтамын. Қазақстан ұлттық арнасына да үлкен рахмет айтамын. Әнін Дарын Шаяхметов деген жігіт жазған, ол ұржарда
Өзі сазгер, әнші, музыкант. Біз өзі шығыстан біз бәріміз. Осы әнді жазғанда шығыс, орындағанда композиторы да... Сондай сәйкестік болды. Сәйкестік болды, иә. Қызық сондай. Ән шыққаннан кейін әлеуметтік желіге жүктеген, дарының өзі орындап жібергені. Бір тыңдасам, даусы дәстүрге келетін сияқты. Содан енді дәстүрге жазып едім, дәстүрі мұна әнді сен тыңдап көресің бе деп, дәстүр сөйтсе маған жазғалы отыр екен. Расымен де, мен орындайш деп маған сөйтіп екен бір-бірімізбен келсе келіп, жаңағы үштік деп айтып отыр ғой Майра апайымыз. Расымен де, жаңағы әуені, сөзі, орындау барлығы үйлесім тапқан сияқты. Дұрыс айтасыздар, келсем, толықтай дәстүр енді айтыңызшы, жалпы өзіңіз түсінесіз ғой, көңіл көтеру индустриясында жүргеннен кейін, өз ат айтып тұрғандай, көңіл көтеру болғаннан кейін, сіздің әріптестеріңіз, енді ешкімнің көңіліне келмейді, ешкімді ренжіткім келмейді, бірақ адамдар бар, бұндай тақырыптарға, ауыр тақырыптарға қарай бағытталмайды, мүлдем қашады. Жүректері дауаламайды. Жүрек дауаламайды, себебі ауыр энергетиканы, ауыр мағынаны жеткізуге ешкім жауапкершілік алғысы келмейді. Енді бұл әніңде өзінің бір тыңдалатын кезі болатын шығар деп ойлаймын. Өйткені мысалы жаңағы алдыңғы жылы өте көп жағдайлар болды ғой шынымен де. Өзіміздің де маңайымызда қаншама жақындарымыз кетті. Сондықтан енді жақсыға жорғанымыз дұрыс болар деп ойлаймын. Өйткені кез келген адам жақсы нәрсені тыңдағысы келеді, көңіл көтергісі келеді. Енді жаманның бетін арғылсын деп жатады ғой. Бірақ дегенмен де бұл әнді енді бір сондай бір өткенді еске алып, тұлғаларды еске алып, сол кісілерден үлгі алатындай, ұмыттырмайтындай бір әннің ұзаққа жететіндей бір тарихи ән боп қалады деген мен сондай бір ойдамын. Өйткені бұл әнді қатты бір ауыр деп айтамыз, бұл ән бір үлкен сағыныш. Өйткені бірден менің жүрегімнен де орын алғанда сол, өйткені біздің алдымызда қаншама үлкен ағаларымыз кетті, апайларымыз кетті. Сондықтан мен өзіме жақсы қабылдадым. Бейне баянды кім монтаждап, кім дайындады? Қазақстан телеарнасы. Мен жалпы осы ұжым, мен телеарнамен ақылдасып осып, отырып, осылай дүниеге келді. Ең кереметі, жаңа мен Босқа рахмет айтып атқам жоқ, ең кереметі біздің миллиондаған халық көреді. Еске аламыз, үлкен тұлғалар. Мысалы, Қабдеш ағаның осы Қазақстан телеарнасында тамаша жоба болды ғой, жарқын жүздесу деген. Сонда осы ағамыз міне Қабдеш ағаны көрсетіп отыр. Сол кісі мен тыңмын әлі, 85 деген мен 100-ге барам, мен әлі 2-3 кітап жазам деп отырған тыңдап, ол кісінің сұрауымен бұрылтай әнін орындап бердім мен. Сонда бір жеттен кейін ағамыз кетіп қалды. Ғазиз апайымыз міне кеше ғана ортамызда жарқын жүз. Люция Төлешова апайымыз тіпті осы жақында кетіп қалды. Айтары жоқ. Сондықтан Қазақстан телеарнасына үлкен рахмет, бұндай ұлыларды нөм беске алып отырып, Абай телеарнасынан көрсетілетін айтып, соны мен өз басым өте қуаныштымын. Ағаларымыздың өздері, осы аға апаларымыздың бәрі бір аунап түсіп атқан шығар. Қазақстан телеарнасы өте бізде танымал болдық. Осы өзің жаңа жақсы айттың, Айгерім. Осы кісілердің барлығы жандарыңда отырып, кеше ғана қалжыңдап сөйлеп, сұхбат беріп отырған адамдар. Сондықтан еске алуға біз міндеттіміз. Міндеттіміз. Жаңа бір әнмен бір ұрпақты тәрбиелеуге болады деп жатырсыздар ғой. Шынымен де мүмкіндігінше енді қанша жерден осындай мұңлы тақырыптан қашқанмен мүмкіндігінше насихаттау біздің парыз. Себебі тұтас ұрпаққа, тұтас қоғамға, тұтас қауымға өшпес із қалдыра білген, өнеге көрсете білген жандар я қартаяды, ол өмірдің заңы, я кетіп қалады, я сондай болып қалды, я бұл тағдыр дегенмен олардың еңбегін елеп жүру үшін. Дәл сол кейде жақсылықтың қадірін білу үшін жамандық та қажет дейді ғой енді. Сезімнің қадірін білу үшін сағыныш та керек дейді. Сағына білу, сағыну мәдениетін қалыптастыруымыз да дұрыс шығар. Сондықтан бұл бастамаларыңыз үшін сіздерге тағы да алғыс айтамын. Абай телеарнасы, Қазақстан ұлттық телеарнасынан және Қазақ радиоларынан, Қазақ радиоларына 100 жыл болып отырған кезде осындай біздің ұлттық өнеріміздің қалыптасуына үлес қосқан жандарды еске алуға арналған бұл әннің қайта-қайта орындалуы өте орынды деп ойлаймын. Енді өздеріңізге алғыс білдіремін.
өте жақсы шыққан жоба. Әңгіменің ауаны басқаша басталса, мүмкін басқаша сұрақтар болар еді. Бірақ дегенмен арнау сұхбат болғасын, арнау ән болғасын, өздеріңізге алғыс білдіреміз. Алдарыңыз, жолдарыңыз ашық болсын, бәрі риза болсын деп ойлаймын. Менің ойымша бәрі риза. Тұтас ұрпақ, тыңдарман, көрермен қауым қазір сіздерге ризашылығын білдіріп отыр деп ойлаймын. Сондықтан алғыс айтамын.